Шаш бойатар кезде абай болыңыз. Алматы қаласының тұрғыны сұлулық салонына барамын деп ауруханадан бірақ шықты. Әдемі болам деп өліп тірілген әйелдің хикаясы әлеуметтік желіде миллиондаған қаралым жинады. Бәле бояудан келді ме? Зардап шегушінің қазіргі жағдайы қалай? Әріптесі Мақпұта Базарбай анықтап көрді. Виктория есімді Алматы қаласының тұрғыны өзінің шаш бояттқаннан кейінгі түрін әлеуметтік желіге жариялады. Айтуынша алдымен денесін ұсақ бөртпе басқан, кейін бет аузы ісініп, артынша тыныс алуы қиындаған. Есімнен танып қалдым деген ол ауруханаға жедел жәрдеммен жеткен жазған. Квинке ісігі деген диагноз қойған дәрігерлер аллергия шаш бояуынан болғанын растапты. Ал сән салонының қызметкерлері қарапайым процедура алдында аллергияға сынама жүргізбеген. Шаш бояуының құрамындағы аммиак қауіпті дейді дәрігерлер. Қолқаны қабатын иіс сол элементтікі. Ол өкпенің зақымдануына, жүйке қызметінің бұзылуына әсер етеді. Одан кейін парафенилен диамин деген қоспа зиян. Бүгінгі ғылым дәл осы қоспа қатерлі ісік ауруына алып келетінін дәлелдеп отыр. Его не должно быть больше 6%. Ол 6%-тен аспау керек, алайда көбі жақсы нәтиже алу үшін оны керекті мөлшерден тыс қосады. Салдарынан аллергияның белгілері пайда болады. Егер аллергия болса, шаш бояудан мүлдем бас тартқан жөн. Оның арты қайғылы оқиғаға алып келуі әбден мүмкін. Әдемі боялған шаш қашанда арудың сәнін келтіреді, бірақ қазір сары, қызыл тіпті жасыл түске бояйтын қыз жігіттер қаптап жүр. Олар сән ретінде боятады. Көбісі шаштарына түскен ақты жасыру үшін боятады. Менің шашымдағы жоқ, мен сән ретінде шашымды ақшыл сұр түске боятқым келіп тұр. Маған ақшыл сұр түс керек, сондай шығарып бере аласыз ба? Ақшыл сұр. Қандай да бір аллергияңыз болып жатса, краскаға мысалы үшін оксид қышқылына немесе красканың составындағы майға, онда ше сізге біз шаштың түбіне, шаштың бас кожаға тигізбей 1 сантиметр алып қалып, бояп бере аламыз. Бояуды шашта ұзақ ұстау өте зиян дейді маман. Құрамындағы сутегі, асқын тотығы шаштың тым қурап түсуіне алып келеді. Ақбота Базарбай, Нұржан Махмұтов, Астана Таймс.